атырауда бір апта ішінде бейнекамералардың көмегімен 18 қылмыс ашылды бейнебақылаулар қоғамдағы заң бұзушылықтардың алдын алуға құқық бұзушылықтар мен қылмыстардың ізін суытпай ашылуына көп көмегін тигізіп келеді жиырма төртінші отызыншы қазан аралығында атырау қаласы полиция басқармасының жедел басқару орталығының жүз екі арнасына әртүрлі сипаттағы мың екі жүз жетпіс қоңырау шалынған оның ішінде жүз жиырма жетісі қылмыс құрамы деп алынып қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде бір апта ішінде бейнебақылау камераларының көмегімен он сегіз қылмыс ашылды оның он жетісі ұрлық біреуі ұсақ түйек жымқыру әрекеті сондай ақ нөлдік төзімділік қағидаты және әкімшілік құқық бұзушылық бойынша үш жүз жетпіс бес жайт анықталды оның ішінде нөлдік төзімділік бойынша 90, жол ережесін бұзған 285 және қорғау жүйесімен 79 әкімшілік хаттама толтырылды деді атырау қаласы полиция басқармасының жедел басқару орталығының бастығы полиция подполковнигі асқар атамқұлов сондай ақ интерсептор жүйесімен бір аптаның ішінде айыппұл төлеуден жалтарып жүрген 62 жүргізушінің көліктері арнаулы тұраққа қойылып 18 автокөлік жүргізушісінен айыппұл өндірілді